Екінші сабырдың түрі, екіншісі уасабрун алал афияти ан-ниам. Екінші сабырлық мынау Алла субхана ва тааланың нығметтеріне сабыр ету. Нығмет. Бұл нығмет деген кезде Алланың нығметі өте көп болар. Бірақ ол нығмет біреуге көп беріледі, біреуге аз беріледі. Біреуге беріп алып қояды, біреуге кейін беріледі. Бірақ момын мұсылманның негізгі өмірдегі миссиясы ол нығметке қол жеткізу емес. Дүние көбейту үшін, балашаған көбейту үшін келген жоқпыз бауырлар. Мына өмірдегі негізгі біздің адамдық миссиямыз Алла субхана ва тааланың құлшылық жасау. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Жындар мен адамдарды өзіме құлшылық жасаулары үшін жараттым деген ашық Құранда аят тұр. Демек біздің негізгі миссиямыз Алла тағаланың бұйрықтарын орындап, Алланың тыйым салынғандардан тыйылып, қысқа өмірімізді өтіп кету ғой өмірден. А мына өмірде ешкім мән қала алмайды бауырлар. Қала алмайсың. Ешкім еркімен, қалауымен келген жоқ бұл өмірге. Ешкім қалаған уақытында кете алмайды. Бәрі Алланың қалауымен болады. Сол үшін Алла субхана тааланың нығметі деген кезде бүткіл көріп жатқан жағы біліп жатқанымыз білмей жатқан нығметтердің бәрі соның ішінде. Қуаныш та, қайғы да бәрі соның ішінде. Ал сол нығметтерді бірақ біреулерде болмай қалған кезде ол адамдар не істеу керек? Сабыр етсін. Иә, сабыр ету керек. Ал сол нығметке қол жеткізген адамдар шүкір етіп басқармен бөліссін. Бөліссін. Қазақ не дейді? Көршің соқыр болса, бір көзін қысып жүр дейді. Жағдайың жақсы ма? Жаңындағы жаңағыдай әлеуметті төмен көршіңе мақтана берме. Дүниеңді көрсетіп. Бір көзіңді қысып жүр деген оған да көмектесіп, оған да нетіп қой. Бөліс оған. Немесе қазақ не дейді? Жаңағы сорпа қайнатсаң, бір шөміш нені артық құй дейді. Көршіңе бер дейді қаған. Оның бір айналып келген кезде отан тыныштығын алып келеді. Тарихта не бір қан төгіс соғыстар болған. Ол кедей мен байдың арасында болған ғой. Қаншама кедейлер ашуы келіп, айырмен байларды апарып өлтірген ғой. Айырмен тығып алып. Не үшін? Шариат бойынша бөліспеген ғой осы дүниелерін. Ал Расул Аслам айтады, әй байлар, біліп қойыңдар, сенден дүниелерінде кедейлердің де хақысы бар дейді. Алла оны кедейге былай қорлап, жаңадай бір болып жатқан жоқ олардың тағдырында. Алла оларды сөйтіп сынап жатыр дейді. Бірақ олардың дүниесі бар еді. Соны сенің дүниеңе қосып беріп қойды дейді да, Алла сынап жатыр сен. Соны істеңдер дейді, бөліп қайтарып беріңдер деген. Солардың хақысы ол дейді. Сол нығмет деген мәселе бар екен бауырлар. Момын мұсылман адам біреудің дүниесіне, нығметіне көз алартпайды. Оған ойына кіріп шықпау керек. Аман болсын, бар болсын, әйтеуір хайырлы болсын, әйтеуір пайдалы болсын деген дұғасын айтып жүре беру керек та. Иншалла сол кезде адам сабырлы еткеннен болады дейді.